Этностар күн аясында Әзербайжан ұлтының мәдениеті мен әдет-ғұрпы таныстырылды. Жәңгір хан атындағы жоғары оқу орнында өткен мерекелік шараға жасы мен кәрісі бар қалың жұртшылық жиналды. Орал өңірінде 90-ға жуық ұлттың өкілі тұрса, солардың бірі қазақ пен түбі бір Әзербайжан ұлысы. Бүгінде олардың саны 1500-ға жете қабыл. Жергілікті әзербайжандар арқашан өңірдегі елеулі оқиғаларға белсене қатысып, етелі еңбегімен танылып жүр. Бүгінде ерекше ынта ықыласын танытты. Кең көлемді көрме ұйымдастырып, ұлттық құндылықтарын паш етті. Бүгін біздің мерекеге сонау Самарадан Әзербайжан ансамблі келіп өнерін ұсынды. Бұған қоса Ақсай қаласынан жастардың шығармашылық ұжымы шақыртылып, ұлттық билерімізді орындады. Жиналған жұртқа әзербайжандардың салт-дәстүрін көрсетіп, ұлттық тағамдарын таныстырдық. Ғасырлар бойы қалыптасқан салтымызды сақтап, дәстүрімізді дәріптеуге елімізде жан-жақты жағдай жасалып отыр, дейді әзербайжандар. Сондықтан олар елімізді мекен еткен өзге ұлттар сияқты болашағын Қазақстанмен байланыстырады. Береке мен бірлікті сақтауға сүбелі үлес қосып отыр. Айтатынымыз, биылғы жылдан бастап Қазақстан халқы ассамблеясында қазақтану бағыты жүзеге асуда. Әрбір ұлт өкілдері қазақтың салт дәстүрінен көріністер көрсетеді. Өткен аптада армян ұлт орталығы сырға салу мен құда түсуді көрсеткен болса, бүгін Әзербайжан ұлт орталығы этномәдени бірлестігі тұсаукесер рәсімін көрсетеді. Және жақын шетелден келген Әзербайжан қонақтарымыз өнерлерін көрсетіп, сахнадан көретін боламыз. Этностар күніне орай бұған дейін мектеп оқушылары арасында шығармашылық сайыстар өткізілген еді. Салтанатты жиында сол байқаудың жеңімпаздары мен жүлдегерлері де марапатталды. Рауан Дәли, Нұрлан Идиров, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.